Әлемнің 40-тан аса елінде тұратын қазақ қауымдастықтары этностық топ болып есептеледі. 5 миллионға жуық қазақ қауымдастығының басым бөлігі еліміз бен көршілес мемлекеттерде тұрады. Шетелде тұратын қазақтардың рухани құндылықтары ұлтымыздың бай мәдени мұрасының ауқымды бөлшегі екені даусыз. Сол мұраларды зерттеп жинақтау мақсатында Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының қызметкерлері өткен жылдың сәуір-мамыр айларында Өзбек елі мен Қарақалпақ Республикасына сапарға барып қайтты. Сапар өзбек жерінде тұратын қазақтардың құрылтайына сәйкес келіп, экспедиция мүшелері келелі бас қосуға куә болды. Мен Өзбекстан менен әжелден туыстығымыз бір, түбіміз бір, төсекте басымыз, төскейде малымыз қосылған халықпыз. Мен бізде әрбір еңбек қылған адамдардың минеті еңбегі елеусіз қалып атқан жоқ. Үкіметтік сый-сияпаттар беріліп атырыпты. Бұл ғылым жөнінде болсын, еңбек жолында болсын, халық қожалығында болсын, ауыл қожалығында болсын, еңбек айрықша еңбек көрсеткен адамдар өзіне жараса алайықты сыйлығын алып атырыпты. Құрылтай барысында қазақтардың саны 831200-ге жуықтағаны белгілі болды. Қазақ тілінде білім беретін оқу орындарының басым бөлігі қазақтар тығыз орналасқан елді мекендерде екен. Алайда халықтың саны мен мектепке баратын балалар саны азайған жерлерде аралас мектептер ашылыпты. Келешекте басқа жаққа қоныс аудару жалғаса берсе, ана тілімізде білім беретін мектептердің жабылып қалу қаупі бар. Қазақ елінен шығатын оқулықтар мен басылымдарды алуға шектеу қойылған. Осының барлығы ондағы қандастарымызды толғандырып отырған жағдай. Ташкент облысы Бостандық ауданы Қыбырай ауылында тұратын әдіскер мұғалім Мекенбай Омар 1-4 сыныпқа арналған оқулықты өзі жазған. Барлық ағайындарға Қазақстан халқына Өзбекстан мен Қазақстанның бірлігі осындай арта берсін. Екі патшамызға Құдай денсаулық берсін. Осылар елімізді гүлдендіре берсін. Осы біздің ынтымағымыздың арасына ешқандай сызат түспесін. Тарихшы Шырынбек Оразымбет ұзақ жылдардан бері Өзбекстанда тұратын қазақтар жайлы зерттеп жүрген ғалым. Алашордашылар тарихы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ қоғамы қайраткерлерінің атқарған істері. Сол кездегі қазақ әдебиеті мен фольклоры жайлы ізденістер ғалымның осы кезге дейін жинастырған мұрасы. Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаев, Халел Досмұхамедов, Нәзір Төреқұлов жайлы көптеген қызықты мағлұматтар ғалымның жеке қорында сақталған. Берлинде оқыған қазақтардың спискасын бердім мен өзбектерге. Біреу жақ сұрап қойып бергем жоқ, бір тізігірек бір өзім оппонент болған бір не бар еді, соған бердім. Ол бейшара жаңа айтты, осы мына материалдарды маған пәленше өзім бетіп берді, рахмет айтам деді. Первый казахский нені бұзды, әтмеш айтқылды Абай атындағы университет 8-ші жылы, 1908-ші жылы. Тойсы мына университеттің Ташкенге көшкен жылын. Көшкен жылын алды да, бұл ашылды 25-26 оқу жылында. Ең ақырғы директоры кім болған? Сәкенсай бүгін болған. Шырынбек Оразымбеттің жинаған қолжазбалары мен кітаптары баға жетпес байлық. Өзі шетін шығарып әңгімелеген барлық мәліметтер осында қаттаулы тұр дейді. Алайда осы мұраны жалғастырып, жарыққа шығаратын шәкіртінің болмағаны өкінішті. Бүгінге дейін еш жерде жарияланбаған деректер ел игілігіне жараса, нұр үстіне нұр болар еді. Абайласаңдар жігіттер, Алладан бұйрық болған соң. Нұрата ауылында тұратын Төлеген Жырау осы аймақтағы жыршылық, жыраулық өнерді насихаттауға үлес қосып жүрген азамат. Жалпы өзбек жері мен Қарақалпақ аймағында өнердің бұл түрінің қаймағы бұзылмаған. Географиялық ауқымына байланысты жер су атаулары өзгертіліп айтылып, жырда жергілікті халықтың салт дәстүрі көрініс тапқанмен әуен өзгеріске ұшырамаған. Құдайым өзі сақтасын, найзағайдай жалт етіп тура келген аурудан. Музыка жағынан мысалы онда ерекшеліктерін мен байқап отырған жоқпын. Өзбек музыкасына еліктеу деген жоқ. Бұл шынайы дәстүрлі қазақтың жыраулық өнеріне сай келетін әуендері, мақамдары мысалы талданған. Ал сөзіне келетін болсақ, мысалы ақын, жырау, сол Тұрғанбай Жанабаевты алсақ та, басқаларынды алсақ та, олар еліктеу, мысалы бір оқиғаны суреттеу барысында көптеген қаланың атаулары Өзбекстан халықтарын
атаулары, олардың дәстүрлерінің өзгешілігі бізге біздікіне қарағанда, атаулар, жер атауларында, су атауларында, өлеңдерінің атауларында, аспаптарының атауларында бұның барлығы осы жаққа енген. Сіздерге сөз асылын мен сөйлейін, тыңдаса құрлы құрдас кәрі жасым. Белгілі қарақалпақстандық жырау өнердің дарынды өкілі Наурызбектің ізбасары Ринат Бекжүсінді халық қашанда қошеметпен қарсы алады. Көпшілік жиналған жерде делебесі қозатын жыраусыз ауылдың тойы өтпейді. Өсербай жыраудан да тәлім алған Ринат Бекжүсін қасиетті өнердің үзіліп қалмауын мақсат етіп шәкірт тәрбиелеуді қолға алған. Бұл жастар Алматыдағы музыкалық колледжде білім алып жүр. Экспедиция мүшелері Қарақалпақ Республикасының Қожайлы қаласындағы Туғанбай жырауды іздеп ат басын бұрған. Жасылғайған ақсақал сырқаттанып жүргеніне қарамастан, арнайы келген қонақтарды қарсы алып, жырдан шашу шашты. Базар жыраудың шәкірті 73 жастағы қария домбыраны қолына 5 жасында алыпты. Әлеуметтік орта, табиғат көріністері, басқа да тақырыптарда үздіксіз жырлап келе жатқан Туғанбай Жаңабайұлы шығармашылығын үш жинаққа топтастырған. Осы үш жинақта әр жылдары жазылған өзінің шығарған жырлары, термелері, өлеңдері бар. Әр түрлі музыка жанрларында шығарған үлгілер. Мысалы, салт-дәстүр жанрларына сақ, ол беташар, жоқтау, той бастарлары бар. Алыста жатқан ағайын жыраулық, жыршылық дәстүр ғасырлар қойнауында қалып кетпесе де, өнерпаздардың орындауындағы жыр термелер, дастандар, аңыз әңгімелер жырақта жүрген қандастарымыздың рухани мұрасы ретінде келер ұрпақ үшін таусылмас қазына. Майтын тоқшылығы ей ақылды туған азамат отырған шығар ұғыныбы бақытың тайып кетеді бір жетін кетсін сүрініп. Өткен жылы Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғалымдары тағы бір аймақты зерттеп қайтты. Қосағаш Таулы Алтай республикасының оңтүстік шығысындағы Шүй мен Үкөк жазығында орналасқан. Солтүстік шығысы Тува республикасы, шығыс беті Моңғолияның Баян өлгей аймағы, оңтүстігі Қытайдың Алтай өлкесі және Шығыс Қазақстан облысымен шектеседі. Бұл өңір Алтайдың ең биік шыңы мұзтаудың теріскейінде болғандықтан теңіз деңгейінен 2000-2500 метр биікте. Халқының саны 17,5 мың, оның 60%-ын қазақтар құрайды. Осы қазақтардың мәдениетін сақтауда осы өңірде тұратын қазақтардың аға буын өкілдері Әуелхан, Жатқанбай, Күлдияр, Сахитова деген белгілі қоғам қайраткерлері үлкен жұмыс атқарған. Осы ретте Әуелхан Жазитұлы Жатқанбаев өзі Қосағаш ауданын басқарып тұрған кезде Жаңаауыл деген ауылды соның негізін салған. Міне қазір осы Қосағаш ауданындағы бірден бір қазақ ауылы осы Қосағаш ауылы, Жаңаауыл деген ауыл. Қосағаш қазақтардың ертеден келе жатқан қонысы. Дегенмен 1870 жылдардағы Найманның Сарғалдақ Қаратай атасының 300-400-дей түтіні, 1912 жылғы Жаламайдаған оқиғасынан кейінгі Абақ Керейдің кейбір рулары көшіп келді. Кейін 1916 жылғы ұлт азаттық көтерілісі кезінде Марқакөл мен Зайсаннан қоныс аударғандар мұндағы қазақ санын молайта түсті. Таулы Алтай қазақтарының энциклопедиясында 1900 жылға дейін туған біраз азаматтың Марқакөл мен Зайсаннан көшіп келгендігі айтылады. Усткан ауданындағы Тұрат ауылының негізін салған осы қазақтар. Күләш деген апамыз бұл туралы 1928 жылы туған апамыз былай деп айтып отыр. Біздің ата бабаларымыз осы жерге көшіп келгенде қарды жарып, үлкен орманды аралап, жер алып, қоныс алып, батырлықпен жүре берген. Сонда аты кетіп бір атып, тоқтап қалған. Тұр атты деп айғайлап тартты арт жағындағы бір атасы. Содан ат тұрып қалғандықтан сол ауыл Тұр атты ауылы. Қосағаш қазақтарының өмір тарихы кеңес үкіметі тұсындағы қазақ елімен тағдырлас болды. Оларда 1918-20 жылдардағы ақ пен қызылдың қанды қырғынын, 1930 жылдардағы Байманаптың мүлкін тәркілеу кезіндегі қудалауды, 37 жылғы ұлт зиялыларын қанадай қырған зобалаңды, Ұлы Отан соғыс кезіндегі ауыр күндерді бастан өткізді. Кейбір басылымдарда Усткан ауданы Тұрат ауылының қазақтары шоқынды қазақтар деген атауға ие болғаны жайлы жазылып айтылып жүрді. Экспедиция мүшелері тарихтың осы бір бетіне де тереңірек үңілуге тырысты. Ол жерде көбінде ер азаматтар барған. Олар үйленейін десе қыз жоқ. Ағайыннан алыс кеткен.
патша үкіметіне кінәлі боп кеткендіктен қайтадан ағайынменен жалғасайын десе оларды ұстап абақтыға салады. Сондықтан олар ер азаматтар шоғырланып ешкімге үйлене алмай отырған. Сол кезде орыс ағайындар айтыпты. Егер біздің дінімізді қабылдап шоқынатын болсаңдар, сендерге біз қызымыз береміз. Сондықтан біздің ол жердегі тұратыдағы аталарымыз осылай ұрпақ өрбіту мақсатында шоқынған. 300-дей қазақ мекендеген Тұрата ауылынан Қыдыран Туғанбаев, Хасен Устюгов, Жәнібек Елеусізов сынды кеңес одағының батырлары шыққан. Бұл тарихтың талай зобалаңы ұлт рухын жасталмағанының көрінісі. Кезінде Хорезм хандығының астанасы болған Хиуа сәулет өнерінде өзіндік ерекшелігі бар шығыстың көрікті қалаларының бірі. Осындағы медреселерде 18-19 ғасырларда Ауғанстан, Иран, Қоқан, Бұхара жерінен білімге талпынған жастар оқып, тәрбие алғандығы жайлы тарихта деректер қалған. Шерғазхан медресесі күллі қазақ үшін қадірлі Бекет әулиенің есімімен байланысты. Бекет Мырзағұлұлы 1767 жылы арабша сауат ашқаннан кейін Хиуа қаласына келіп, осы медреседе 7 жыл шамасында шариғат заңнамасы, тарихат, сопылық ілім бойынша білім алған. Оқу орнында білікті ұстаз Мұхаммад Бахыржаннан тәрбие алған Бекет кейін үлкен қасиетке ие болып, тұлғалық деңгейге жеткен. Біздің тарихи тұлғаларымыздың, біздің бұрынғы өткен ата-бабаларымыздың үлкен ірі тұлғалары сол жерлерде бүгінде жатыр. Үлкен бастарында жаңағыдай үй орнатып, тәу етіп сонда көп деген қазақстандық азаматтар сол жаққа барып, жергілікті халықта оларды қасиет тұтып, үлкен жаңағыдай қасиетті орын ретінде барып тұрып, жаңағыдай соларға Құран оқып бастарын бағыштап жүреді. Өзбек жерінде қазақ халқының белгілі тұлғалары мәңгілік мекендеген. Мұнда тарихта есімі қалған батыр, хан мен шешен, би бабалардың ізі қалған. Ташкент қаласының дәл ортасында өзбектер қалдырғаш би атаған Төле би Әлібекұлының кесенесі тұр. Халық осы жерге арнайы ат басын бұрады. Самарқанның билеушісі болған және сондағы Мақтум Ағзам қорымына жерленген Жалаңтөс Бахадыр Сейітқұлұлы зиратына зиярат етушілер қатары аз емес. Самарқанд архитектурасын алып қарайтын болсақ, онда Жалаңтөс Бахадырдың салып кеткеніңізді енді өздеріңіз білесіздер, атақты Регистан архитектуралық комплексі болатын болса, үш үлкен-үлкен неден тұратын болса, медреселерден соның екеуі сол Жалаңтөс Бахадырдың салғаны, және де басқа оның жасап кеткен осы қаланың дамуына сол жергілікті жерде үлкен-үлкен жаңағыдай әңгімелер айтылады, сондықтан да біз мақтан тұтамыз деп ойлаймын. Қазақ ғалымдарының Науаи облысының Нұрата қаласында жерленген Әйтеке би Байбекұлының кесенесіне де жолы түсті. Қазақ елінің тарихында есімі қалған баба зираты ерекше қамқорлыққа алынған. Сондай-ақ Хорезм облысының Гүрлен ауданы мен Қарақалпақ республикасының Маңғыт ауданының шекарасында жатқан Сырым датұлының зиратының қазақ халқы үшін маңызы зор. Жергілікті халық ғайып ата деп атаған баба жайлы да ел ішінде аңыз әңгімелер көп. Осындай тарихи орындардың барлығы мемлекет және жеке тұлғалар тарапынан қамқорлыққа алынып, ерекше күтім жасалған. Ондағы қазақ қандастарымыз осындай тарихи мәдени ескерткіштерді көздің қарашығындай сақтап отыр. Бұл жерлердің барлығы келер ұрпақтардың беталар киелі орындары болып қала бермек. Ресей Федерациясының Алтай Республикасы 1920 жылдан Таулы Алтай уезі, ал 22 жылдан Ойрат автономиялық республикасы, 1937 жылдан Алтай өлкесіне қарасты Ойрат облысы, кейін 48 жылдан Таулы Алтай облысы атанды. Ойрат деген кезеңдік атау 1922-48 жылға дейінгі түркі Алтай халқының саяси әкімшілік құрамына байланысты қалыптасқан. Алтай халқын кезінде Ойрат халқы деп те атап білген. Өйткені жоңғар ойраттар басып алып, бұларды құлдыққа салған. Сондықтан өздерін теріс атауменен атап келген. Ал бірақ бұнда түркінің және телеуіт, меркет, тіпті найман, туба, топа, шор, осындай жүзден астам ұсақ сүйектерден құралған халық. Жалпы ойрат деген ұғым монғол тілінен ойнар, орман халқы деген сөзден шыққан. Монғолияның батысындағы ормандағы тайпалар бірлестігі төрт ойрат атанып, Жоңғар империясының негізін қалап, сол өңірге үстемдік етті. Жоңғария қағандығы көршілес Тува, Алтай, Телеуіт, Меркіт секілді түркітекті тайпаларды бағындырып, діни этникалық тұрғыда өзгеруіне ықпал етті. Алтай тауын мекендеген көптеген түркі тайпаларына
көрші маңғол этносының айтарлықтай әсері болды. Бұның бізге туыс екендігін Мұхтар Әуезов те жазған кезінде. Мәселен, Мұхтар Әуезов Қозы көрпеш баян сұлу жырын жырлағанда Алтай халқы арасында осы жырдың 6 варианты бар екендігін жазған болатын. Сол кезде Әуезовтің тірі кезінде 58-ші жылдары Каташ деген Алтай халқының ғалымына ол кісі нұсқау беріп, осыны зерттеткен болатын. Мінекей біздің қазақ пен Алтай халқының ортасында тілі бір, тілектес, ниеттес халық екендігінен бір жағынан біздің қошағаш қазақтарының жақсы сақталып отыруының себебі, бір себебі осы. Қазақ еліне барған ғалымдар Алтай қазақтарының өмір салты, тұрмыс тіршілігімен танысты. Өткен бейне сюжеттеріміздің бірінде Усткан ауданы Тұрата ауылында тұратын шоқынған қазақтар жайлы баяндаған едік. Экспедиция мүшелері ондағы қандастарымыздың мешіт салдырып, өз дініне қайта оралып, ата дәстүрді жаңғыртып отырғанына куә болды. Қазақша үйреніп, бәрі қазақша бәрін етіп, Құранды оқытып, Құранды ұмытпай, осы уақытқа дейін ұмытпаған. Бұрынғы қазағымызды ұмытпауға бұрынғының жүрген жүрігімізді қазақ ұмытпауға сол үшін мен мына мешітті салып жатқаным сол. Моңғолия мен Алтай аймағындағы сақталған ұлттық құндылықтарды жинап жүрген сапарларыңыз сәтті болсын. Мұндай зерттеулердің нәтижесі тек Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтының ғана емес, қазақ елінің рухани қазынасы деп есептеймін. Біз сіздің елмен көрші ғана емес, қандас бауырларымыз. Сондықтан арадағы қарым-қатынастар жалғаса беру керек. Çağlara yedip sökbe jort İyisi gitti türdü gayrit Нұрғайша Сақанқызы күйеуі Ұлы Отан соғысының ардагері Тегішінің нөкен ұлы қайтыс болғанда киімдерін тұлдап қойып жоқтау айтқан. Қошағаш қазақтар арасында жоқтау, қарөлең, тарихи аңыздар мен деректер сақталған. Сапар барысында зерттеушілер осындағы қазақтардың орналасуы жайлы шежіре мағлұматтармен де танысты. Қошағаштағы қандастарымыз қазақ тілінде ән айтып, жырдан шашу шашты. Тұрат ауылының тұрғыны Күләш Жүсіпқызы елім айды зарлатып, жүрек түкпіріндегі сағынышын төкті. Шағы шапан кимесем, сән келемейді ой, елім айға салмасам. Ән келемейді ой, елім ай, елім ай. Қошағашта қазақ тілінде Шүйдің нұры газеті шығады. Бұл аудан тұрғындары қанағат етіп отырған жалғыз басылым. Жергілікті ақындардың шығармашылығы осы газетте жарық көріп тұрады. Алайда бұл болашақ ұрпақтың ана тілінде еркін сөйлеп, қазақ елі жайлы терең білуіне аздық етеді дейді тұрғындар. Осы шақта қазақтардың негізгі проблемасы бұл өзінің ана тілін сақтап қалу. Әрине, ана тілінде мына қазақ тілінің 46 мұғалімі бар екен. Сол 46 мұғалім осы аудан бойынша қазақтар жинақ қоныстанған мына Төбелер ауылында, Жаңаауыл деген ауылда қазақ тілінен қосымша сабақ береді. Енді негізгі пән ретінде емес, қосымша пән ретінде. А мектепте негізі орыс тілінде жүреді ғой. Сонымен бірге домбыра үйірмелері жұмыс істейді екен. Бірақ қайткенде де осы қазақ тілін сақтап қалу үшін өзінің мына атамекенінен біздің елімізден үлкен көмек күтеді. Мұндағы жастар әсіресе спорт саласында жоғары деңгейден көрініп жүр екен. Солардың бірі самбо, дзюдодан мемлекеттік дәрежедегі спорт шебері Ернар Сайлауұлы. Осы Қосағашта федерация, қазақ күресін федерациясын құрғанбыз. Сол кездегі осы аудан әкімі Әуелхан Жазетұлы Жатқанбаев деген кісі қазақ күрестен Азия федерациясының президенті болып, бірінші Азия чемпионатын қазақ күрестен осы Қошағаш ауылында өткізгенбіз. Осы ауылда сол чемпионатқа 8 мемлекеттен балуандар қатысып, және де осы Россияның республикаларынан балуандар қатысқан. Сол чемпионатта мен күміс жүлдегер атанған. 15 мыңдай қазақ тұратын Қошағаш ауданының халқы салт-дәстүрді сақтаған, ұлттық мейрамдарды өз деңгейінде атап өтеді. Ауданда қымыз даярлайтын 19 кәсіпорын бар. Енді біз міне осы Алтай жерінде екі ғасыр міне
2 ғасырдың ішінде міне осы жерде жатырмыз. Көрген жамандығымыз жоқ. Енді былай айтқан болса, ағашы бізге төсек болды, жапырағы бізге кілем болды дегендей, халықтың сыйы бізге асып жатыр, жақсылықты көріп жатырмыз, жастарымыздың бәрі жұмыста, үлкендеріміз жұмысын істеп, өздері сол зейнеткер болды бірталай адамдар. Жастар қазір оқуын жақсы оқып жатыр. Алтай қазақтарының тыныс тіршілігімен танысқан экспедиция мүшелері мол ғылыми деректер ғана емес, олардың елге деген сағынышы мен ыстық сәлемін де ала келді. Бие сауат, инген сауат. Мына өнді шелек дейміз ғой біз, шелек. Мынанда екі жағына бүйтіп тастағат, сүтіп тастағат ба, соң шелек. Бұл өнді ырымы ғой, шелекті бос қоймаудың ырымы ғой. Монғолияның Налай қаймағында тұратын Ибрагим Итікбайұлының отбасы, ата-бабадан мұра болып қалған көне дүниелерді көздің қарашығындай сақтайды. Ағаштан, теріден жасалған бұйымдар бүгінгі күні әулеттің баға жетпес құндылығына айналған. Көшіған кезінде көшкенде әйелдер осындай әтиге арнаулы мынандай кең қапталы мынандай кең болған, сосын баласын алдын алып түйесін жезектеп қазақ жұрты көшіп өмір сүрген ғой. Көшпелі жұрт. Ал еркектің мінетін ер болғанда былай бүйтіп тішкелеу келеді. Мынандай жалпақ емес қас. Оның басын мынандасын бүйтін кіріп тішкелеу келеді. Мынау әйелдер. Бұған да енді бір әйбір неше ғасыр болды ау деймін. Сойылған малдың бас терісінен жасалған қоржын, ешкі терісінен еленген тұлып секілді заттар қазір аса кездесе бермейді. Мына бір ерекше етіктің табанына ірі қара малдың тұяғы қағылыпты. Бұл біріншіден аяқ киімді тозудан сақтаса, екіншіден жаугершілік заманда із жасыруға себеп болған. Тұрмыстық бұйымдардың көпшілігі Ибрагим ақсақалға арғы аталарынан жетсе, енді біраз дүниені қоныс аударып бара жатқан туыстары сыйлыққа қалдырыпты. Келешек жастарға, кішкене ұрпақтарға қазақ қалай өмір сүріп келді, не ұстап келді, не керектеніп келді, қандай тіршілікте болды. Қазақтың 1200 жылдан бері қарайғы тіршіліктер қандай болды деген кішкене сондай байқағымыз келеді. Біздің қазағымыз келінге осылай төсек орын жасаған. Ал міне төсек орнымыз сол келініміздің киетін киім кешегі. Өзімнің сол алты қыз бір ұлым алтауы да ән айтып домбыра шертеді. Содарға да осы мына киімдерді арнай тіккен. Сайлау Түлкібайқызы осы аймақтағы есімі көпшілікке белгілі шеберлердің бірі. Бала кезінен анасының ісмерлігін бақылап, зейін қойған зерек қыз инемен жіпті қолына 10 жасында алған екен. Сахнаға арналған ұлттық киімдердің түр-түрін асқан шеберлікпен тігетін Сайлау Түлкібайқызы көптеген өнерпаздың ризашылығына бөленген. Анам қатыке деген кісі, жеңгелерім сол кісілердің сызғанынан, тіккенінен өзім соны ешкімнен сұрамай жағаласып жүріп үйрендім 10 жасымнан бастап. 45 жылғы еңбегім енді осылай келе жатырмын. Қазір 6 қыз, 1 ұл бала тәрбиелеп отырмын. Осы тіршілігіміз осылай. Қолөнер шебері осы уақытқа дейінгі тәжірибесін шебердің шежіресі атты кітапқа топтастырыпты. 6 бала өсіріп отырған ана өнерден түйгенін өз қыздарына ғана емес, жұмыссыз отырған қыз-келіншектерге де үйретіп жүр. Шетелдегі қандастарымыздың арасында ұлттық тұрғыда жақсы өмір кешіп отырған осы Монғолия қазақтары. Өз ана тілінде білім алатын олар ежелгі салт-дәстүр мен ата кәсіпті бүгінгі күнге жеткізіп отыр. Бір мың тоғыз жүз 40-шы жылы Баян-Өлгей аймағында қазақ ұлттық клубы өз жұмысын бастады. Клубтың ұйымдастырушысы ақын драматург Ақтан Бабиұлының басшылығымен Ермолай, Қалқаман Мамыр, Ағайша пьесалары қойылған. Клуб 1946 жылы өнер ошағы, 1956 жылы қазақ музыкалық драма театры болып өзгерді. Осы кезде Ұлан Батырдан және қазақ елінен маман режиссерлер мен оқытушылар келіп, театрдың өркендеуіне үлес қосты. Хор, драма, балет, музыка сыныптары ашылды. Ал 1993 жылы Қазақстан Республикасының демеушілігімен театрдың жаңа ғимараты салынды. Мұндағы айналмалы үлкен сахна біздің елдің өзінде кез келген театрда кездесе бермейді. Осындай өнер ұжымында Монғолияның көптеген танымал әртістері қызмет етті.
Galip Müsüroptың қыз жібегі, Мұхтар Әуезовтың жаңағы Абайды қойған нелері бар, басқа да Қарагөзді қойған, осында классикалық ұлттық драматургия қазақтан қойылған ол жерлерде. Бүгінгі таңда менің көргенім, жергілікті автордың Сұлтан ғой деймін, Сұлтанның Арқалық Батыр деген. Бізде енді оны кезінде Жұмат Шанин жазған болатын, бірақ одан бөлек Моңғолия Республикасынан өзге бірде-бір шетелде кәсіби қазақ театры болған емес. Осы елге сапарға барып қайтқан мамандардың айтуынша, бір кездері өнер ұжымының шығармашылық келбетінің шамалы төмендеген тұстар болған екен. Ол 90-шы жылдары бір шоғыр өнер иелерінің атамекенге оралуына байланысты болса керек. Бірақ қазір қазақ театрының өсіп өркендеп жатқан кезеңіне куә болдық дейді мамандар. Жылына екі жаңа қойылым сахналайтын өнер ұжымы жаз-көктем маусымында ел аймағын гастрольдік сапармен аралап концерт қояды. Алтай біздің ортақ үйіміз деген, жаңа Қытай, Ресей, Моңғолия, Қазақстанның адам нелері жиналып, жаңағыдай, ресми өнерпаздары, ресми нелері, делегациялар жиналған жерде үлкен концертін көрдік. Жалпы труппада жақсы әншілер, талантты әншілер бар. Жаңағыдай, халық үлгісінде дәстүрлі орындайтын оркестрмен, классикалық үлгіде бірнеше жақсы дауыстарымен, бишілері бар жақсы. Концерттік бағдарламасы біздің көңілімізден шықты деп айтуға болады. Қазақ ұлттық оркестрінде жұмыс жасап жатқанымыз қазір 22 жыл болып өтті. Аллаға шүкір, шетелдерде осы өзіміздің Моңғолия елінде орталығында, Қазақстан елдерінде өнер көрсетіп, үлкен дәрежелерге жетіп жүрмін. Мен өзімді Аллаға шүкір деп ойлаймын. 2008 жылы Түркістан қаласында Оралмандар фестивалында бас жүлден алып, және де Тараз қаласында Ұлы Жібек жолы фестивалында гран-при сыйлығын алып жүрген. Өнерге сусап отырған бауырлар театр қойылымдарының жиі болғанын қалайды. Қазақ елінен мамандар шақырып, жаңа туындылар сахналасақ деген жоспарлары да бар. Спектакльге қажетті сахна жабдықтары мен киім-кешек алуға қол ұшын берер азаматтар табылып жатса, алғыс айтар едік дейді өнерпаздар. Жорғаю деп аталған халық биін нақышына келтіріп орындап жатқан Баянөлгейдің Делуын сумында тұратын Самалхан Марданқызы. Өнерпаз бұл биді ағасы Қамза деген кісіден 1948 жылдары үйренген екен. Елбасы дүниежүзі қазақтарының 4-ші құрылтайында шетелде жүрген қазақ бауырлардың өнері мен әдебиеті, мәдениетіне баса назар аударуды айтқан еді. Осыған орай, шілде тамыз айларында Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты шетелдегі қазақтардың әдебиеті, фольклоры, өнері деген ауқымды тақырыпты қамтитын кешенді экспедиция ұйымдастырды. Көптеген дүниелеріміз бар екеніне көзіміз жетіп отыр. Оның ішінде мысалы қазақтың қол өнеріне байланысты, оның ішінде жаңағы мынау айтыстың түр-түрі, оның ішінде мынау әлгі кесте тігу өнері, би өнері деген секілді үлкендеген жаңа құндылықтар бар. Айналып келгенде біз бұл құндылықтардың бәрі ұлттың құндылығы. Осының негізінде біз ғылыми зерттеулердің қорытындысы бойынша үкіметке арнайы хат жолдаймыз. Ол хаттың ішінде болашақта осы халықтың кәдесіне жарату мәселелерін. Сапар барысында Моңғолиядағы қазақтар шоғырланып өмір сүретін Улан Батыр, Дархан, Шарынғол, Налайхан, Хархорым, тағы басқа ауылдарда. Баянөлгей аймағы бойынша Бұғыты, Алтын Сөксе, Баяннұр, Толбо, Делун, Бұлғын сумындарымен Өлгей қаласы қамтылды. Қобда аймағы бойынша Бұлғыны Қобда қаласынан фольклор жанр жинақталды. Малшылық кәсіппенен мол айналысып, көшіп қонып жүрді. Жазда жайлауға көшеді, күзде күзеуге көшеді, көктемде көктеуге көшеді, қыста қыстауға. Сондықтан көшпелі біздің қазақтың мәдениетінің мәйегі іргетасы ол Атжалындағы өркениет деп айтқанымыздай көшпелі өркениет.
köşkeli örgüniyet osu elde saktalıp kalandıktan bizde medeniyetin en bir köne kabatındağı dünyeler kuarışka oray bizde tabıldı. Ғасырлар керуенінен өшіп кетпей келе жатқан халық мұрасы Жорғаю биінің ел арасында кеңінен насихатталуы шынымен таңға жайып құбылыс. Бұл биді билеушілер тек бір ауылда ғана емес, елдің әр аймағынан да кездеседі. Бидің буын ырғағы, мимикасы өзара ұқсас болып келеді. Дәл осы Жорғаю биін Қобда өлкесінің Бұлғын сумындағы өскен Сауырбайұлы деген азамат та домбыраны сүйемелдеуімен билеп берді. Бұл кісінің ағасы халық өнерпазы Қалқабек Сауырбайұлы Жорғаю биін Ұлан Батыр Қобла театрындағы үлкен сахналарда 1986 жылдары билеп халықтың алғысын алған екен. Бұл аюдың жүрісін, аюдың баласын іздеп жүргендегі қозғалысын, соның қимылын, мимикасын келтіреді. Мысалы, ол кісілердің айтуына қарағанда аю көзі онша көрмейді, мұрынымен иіскеп сезеді ортаны. Сондықтан жаңағы бидің ырғағында, мимикасында соны келтіріп, жаңағы құлағымен естіп, мұрынымен иіскеп тұрған сәттерін көрсетті. Ал Алтын Сөксе сумының тұрғыны Уатхан Имам Махмұтұлы ақсақалда Жорғаю биінің аңыз жайлы әңгімелеп, күйін шертіп, биін билеп көрсетті. Бұл Монғолиядағы қазақтар арасында халықтың мұрасы Жорғаю биінің кең көлемде таралғандығының көрінісі. Өнерпаздар бүгінгі ел арасына жаңа үлгімен таралған Қара Жорға биінің күйі мен буын ырғағы мүлде өзгеріп кеткендігін тілге тиек етті. Қазіргі Қара Жорға деп билеп жүрген күй қос күрең немесе сал күрең деп аталатын халық күйі екендігін, ал Қара Жорға күйінің мүлде басқа екендігін де айтты. Қазақ зерттеушілерінің Монғолияға сапары жайлы бейнесюжет Таңшолпан бағдарламасынан алдағы уақытта да көрсетілетін болады. Монголияның Баян-Өлгей аймағында тұратын 62 жастағы Еділхан Бадайұлы киіз үйдің сүйегін жасауда 28 жасынан қолға алған. Мынау ақсақалдың 185-ші үйі. Шебер тұрғызған киіз үйлер Қазақстан мен Монголияда өткен көрмелерде жоғары бағасын алып, жүлделі орындарға ие болған. Мынау енді біздің бір жиеннің баласы үйден өтін болып, ағайын туыстың тапсырысын ғана орындайтын қария бұл кәсібін пұлдап, күнкөріс көзіне айналдырмаған. Ақсақал зерттеуші ғалымдарға киіз үйдің уығын ию тәсілін көрсетті. Арнайы аспаптың көмегімен иілген ағашты қойдың көңіне біраз ұстайды. Сонан соң тағы біраз уақыт уықты қалыбына келтіруге жұмсалады. Киіз үй жасау үшін қолданылатын аспаптар да сан алуан. Мынау әлгі жаңағы ағаш түзететін ұстауырымыз мынау енді ең қолды ағашты біркелкі қылып бұтақтап шауып бас аяғын түзіретін чот деген сайманыңыз мынау. Одан кейінгі сайман мынау орақ жонғыш деген осы ағашты жонатұғын. Одан кейінгі орақ мынау сыздық тартатын орақ. Көшіп қонып жүруге ыңғайлы алты ғанат етіп жасалынатын 95-100 бас киіз үй әлі де сұранысқа ие. Жел көз, тор көз дегенде жел көздің 10 сантиметрмен ұқтырам ғой. Жел көз деген 20 сантиметрмен көктеледі. Керек ес. Орта көз деген 18 сантиметр. Тор көз дегеніңіз 16 сантиметрмен көктеледі. 10 сантиметр? Жоқ, 18 сантиметрмен. Орта, оның орта көз дейді. Жаңағы жел көз деген үлкен көз болды ма, одан кейін орта көз дейді. Одан кейінгісін тор көз дейді. Керегі үшке бөлінеді көгі. Ақсақалдың айтуынша өзі жасаған киіз үйдің 10-15-тейі қазақ жеріндегі ағайындардың қолында екен. Осы өнерге ынтасы бар жастарға білгенімді үйретіп, қасиетті киіз үйіміздің қолданыстан түспеуіне үлесімді қоса беремін дейді қолөнер шебері. Астында бес бие, бесеуі де жас бие, құлындары құлала, құлақтары сарала. Ал төрт табындар. Бұл балалар жұмбақ айтудан алдына жан салмайтын жүйріктер. Монғолияға сапар барысында қазақ фольклорының бұрын соңды кездеспеген сан алуан түрі қамтылды. Әсіресе қазақтар арасында жұмбақ жанры кең көлемде таралған.
көшіп қонып жүретін қандастарымыздың еңбектеген баласынан еңкейген қариясына дейін жұмбақ жасырудың шебері. Олардың аузынан жұмбақтың жүзден аса түрі жазылып алынды. Қойшылар, малшылар кешкі жақын отырып, уақытын өткізу үшін қыстың ұзақ түндерінде де жұмбақ шешетін. Сол сақтақта болған. Мәселен, біз өзіміздің мәлімет беруші апалар, аталар, тіпті кішкентай қыздарымыз, ұлдарымыз. Солардан жұмбақ сұрағанда, олар айтып, осы жұмбақты таба аласыз ба дейді. Таба алсаңыз, ары қарай жалғастырып айтамын. Таба алмасаңыз, онда жеңілдім деп, мен жұмбағыма жеңілгеніңізді мойындап, және кәде ұсынасыз. Зерттеушілердің назарын аударған тағы бір жанр түрі жоқтау. Жоқтауда қазақтың қар өлеңінің қаймағы бұзылмай сақталғандығын көруге болады. Сонымен қатар, ғалымдар халық арасында сирек қолданылып жүрген жаңылтпаштар мен мақал мәтел түрлерінде жинастырып қайтты. Ғұрыптық фольклор үлгілерінің бірі төрт түлік малға байланысты қозыны төйгелеу мен ешкіні шөрелеу жырлары зерттеушілердің қоржынын толықтырғанын айта кеткен жөн. Ал айтыстың ел ішіндегі ең бір қызықты өнер түрі екеніне осы жерде тағы бір көз жеткізуге болады. жылдардың басында біраз қаламгерлер ата жұртқа оралғанда Монголияда әдеби тоқырау басталды деген пікірлер айтылған еді. Алайда зерттеуші ғалымдар бұл пікірмен аса келіспейді. Жазушылар одағының баян өлгей бөлімшесін басқаратын жас ақын Сұраған Рахметұлы қаламгерлердің басын қосып игі істер атқаруда. Қаламгерлерге жан-жақты қолдау көрсетіліп, Байыс Қабатұлы, Ербақыт Нүсіболы секілді жас ақындардың кітаптары жарыққа шыққан. Жер суға жылан қыраны. Бізді таңғалдырған жайты жаз кезінде ешқайсысы қалада қалмайды екен. Бәрі мынау жайлауға, елін бір жайлауға келеді екен. Сол жайлауда өздерінің шығармашылығын жалғастырады екен. Мынау шабыттары да, жаңа өлеңдері де, шығармалары да осы жайлау төсінде тау баурайында өздерінің шығармаларын жазып, ел арасына өлеңдерін оқып, кештерін өткізеді екен. Мұнда «Замана», «Жаңа дәуір» атты екі газет, «Шұғыла» деген журнал шығады. Әрине, бұл сол өлкедегі қазақ бауырлардың рухани қажеттілігін қанағаттандырып отыр деп айтуға болмас. Дегенмен, осы басылымдардың өзі бар мүмкіндігінше халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Соңғы уақытта белсенділік танытып, қазақ тіліндегі баспасөздің өрісін кеңейтіп жүрген ұлтшыл азаматтар да бар. Улан-Батыр қаласында соңғылары осы қазақ қоғамында үлкен серпіліс туғызған бұл үлкен мекеме, қоғамдық мекеме, арулар одағы деген одақ құрылыпты. Оның төрайымы осы Моңғолия еліне белгілі қоғам қайраткері өршілде талантты қазақ қызы Айнагүл Сарайқызы. Міне осы кісінің бастамасымен ару жұлдыздар деген журнал шығып отыр ай сайын. Бұл сапар барысында Моңғолияда тұратын қазақ ағайындардың бары мен жоғы түгенделіп, ұсыныстары тыңдалды. Қазақ басылымдарын алып тұруға мүмкіндік жасалса, ата жұртпен барыс келіс, онан әрі жарасымды жалғасын тапса дейді қазақ бауырларымыз.